Алматы облысындағы Қазақстан халқы ассамблеясы мүшелері билік тармақтары арасындағы өкілеттіктерді қайта бөлу мәселесіне арналған келелі кеңес өткізіп, президент үндеуін қызу талқылады. 130-дан астам ұлт пен ұлыстың басын қосып, бір шаңырақ астында сүттей ұйытып отырған бұл қоғамдық институт елде болып жатқан өзгерістерді қалт жібермей қадағалап, оған үн қосып отырады. Қазір Жетісу жерінде 70-тен астам этномәдени бірлестік жұмыс істеп тұр. Олар мемлекет басшысының бастамасымен жүзеге асқалы жатқан реформаларға бір ауыздан қолдау білдірді. Себебі бұл қоғамды демократияландыру жолындағы уақытылы қолға алынып, үкімет пен парламенттің жауапкершілігін арттыруға арналған нақты қадам. Сондықтан халық арасында түсіндіру жұмыстарын жүргізуге біз де белсене атсалыспақшымыз. Осы мақсатта арнайы құрылған жұмыс тобына өз ұсыныс пікірлерімізді дайындап беру жөнінде шешім қабылдадық, дейді Алматы облыстық Қазақстан халқы ассамблеясының мүшелері. Бұл іске осы облыстық ассамблеяның құрамындағы барлық құрылымдық бөлімдер, ол қоғамдық келісім кеңесі, сонымен бірге аналар кеңесі, этномәдени орталықтар біргісідей белсене атсалысып отыр. Қазіргі арамызда дамыған 30 елдің қатарына қосылу, оған қосылу үшін экономиканы көтеру керек қой. Барлық саясатын бәрін көтеру керек, ішкі саясат, сыртқы саясат, соның ішінде мына ел басқару жүйесін орнына келтіру керек. Министерствоның бар, акимат бар. Олар өздері өзіне өз жауап беру керек. Жаңғыз ғана президент емес. Сондықтан ол дұрыс.